Қант қызылшасының аналық тұқымын өсіру үшін мемлекеттен қолдау қажет. Шаруалар субсидия бөлуді сұрайды. Тәтті түбірдің тұқымын өндіретін жалғыз шаруашылық Жетісу облысында ғана бар. Мұндағы мамандар аналық тұқымды өсіру үшін қыруар қаржымен 2-3 жыл уақыт кетеді дейді. Субсидия бөлінсе, кәсіпорын шаруаларға қант қызылшасының тұқымын шетелдік өнімге қарағанда 10 есе арзан беруге әзір. Барлық мәселе қаражатқа кеп тіреліп отырғандықтан аналық қант қызылшасына осы уақытқа дейін субсидия төленбей келе жатыр. Ол аналық қызылшасы бір жыл, екі жыл күтіледі. Әрине, сапалы тұқымды жасау үшін оның тектілік генетикасы, аналық қызылшаның тектілік генетикасы дұрыс болу керек. Жетісу шаруалары биыл 8 мың гектарға қызылша, екпек, көксу, қант зауыты оларға қажет тұқымға тапсырыс беріп қойды. Өңірдегі шаруашылықтардың 95% қымбат болса да қант қызылшасының шетелдік тұқымдарын алады. Себебі екі есе өнім береді. Ауыл шаруашылығы министрлігі аналық қызылша тұқымына демеу қаржы бөлудің жолдарын енді қарастырмақ. Аналық тұқымға келер болсақ, оның ең бастысы бұл жерде мемлекет оны да субсидиялауға дайын. Бірақ бұл тарапта қазіргі уақытта ауыл шаруашылығы министрлігі тарапынан барлық шаруаларменен субсидияның жаңа түрін, жаңа мынау жүйесін қарастыру қазіргі уақытта өтіп жатыр. Осы кезде осы шаруалар өздерімен енді бірігіп, өздері бізге министрлікке өздері ұсыныс ендірсе болады.